Бірлік күнің ақталуқтары ерекше атап өтті. Тілі басқа болса да, тілегі бір, түрі басқа болса да, жүрегі бір өзге ұлт өкілдері алаңға жиналып, мерекелік шерумен жүріп өтті. Татулық пен бірлік Қазақстанның басты байлығы, мұны Маңғыстаудағы өзге ұлт өкілдері жете түсінеді. Ұлық мерекеге орай олар теңіз жағасында дәстүрі мен ас үй мәзірін көрсететін көрме ұйымдастырып, ұлылығын паш етті. В областной ассамблее народа Казахстана 20 этнокультурных объединений. Еврейская «Шалом», корейская «Чосон», башкирская «Салават». Бірлік пен ынтымақ мерекесін барша маңғыстаулықтар сән салтанатымен атап өтіп жатырым. Арнайы мерекелік шеруде ұйымдастырылды. Көш құрамында мұнайшылар, жастар, этномәдене бірлестігі өкілдері мен мұғалімдер бар. Спортшылар, өнерпаздар, банк қызметкерлері, қала тазалығына жауаптылар, жоғарғы оқу орнының студенттері, құрыш білек құрылышылар сынды 33 ұжым 5000-нан астам адам қатысты. Крупная нефтедобывающая компания, которая обеспечивает свыше 31% нефтедобычи в регионе и порядка 8% по республике Казахстан. Ынтымақ пен ырыс мейрамын облыс өнерпаздары көңілді концертпен жалғады. Мерекені тойлауға жастардан бастап қарияларға дейін келген. Олардың әрқайсысы өңірдің дамуына өз үлесін қосып, аян еңбектеніп келеді. Бұл күн бірлік күні, татулық күні, әр қайсымыз үшін ерекше қымбат мейрам. 1 мамыр біздің миллиондаған отандастарымыздың жүрегінен айрықша орын тапқан рухани дәстүрге айналған күн екені белгілі. Елдігіміз бен егемендігіміздің діңгегі, татулығымыз бен достығымыздың ұйытқысы, отанымыздың тірегі болып отырған осы бірлік пен ынтымақ екені анық. Бірлік пен ынтымақты алмайтын қамалы шықпайтын шыны, аспайтын асуы да жоқ. Ән мен би, күй мен жыр театрландырылған көріністе ұмыт қалмады. Өңірдегі 20 этномәдени бірлестік өкілдері ұлттық киімін киіп, бірлік пен ынтымақ, достық пен татулықты өз ұрандарына қосты. Шешен ұлтының өкілі Джамалайл Элимханов үшін 1 мамыр ерекше мереке. Белсенді жас жуырда өткен Қазақстан халқы ассамблеясының 27-ші сессиясында президент алдында сөзде сөйледі. Бүгінде жылдағы әдетінен жаңылмай алаңға шығып көппен бірге. Баршаңызды мерекесімен құттықтаймын, Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймын. Әр отбасыға денсаулық пен бақыт тілеймін. Бірақ ең бастысы біздің бірлігіміз нығая берсін. Біздің елбасымыз айтқандай, біздің ең басты көшіміз бірлікте. Бізде қандай ұлттан болсын, қандай діні болсын, біз бір үйдің баласындай өмір сүреміз. Шарада Алан Асетин этномәдени бірлестігі жиналған қауымды әуезді әуенімен елтіп, ұлттық тағамын көпшілікке ұсынды. Это традиционный осетинский стол. Біз бүгін көпшілікке осетин пирогын әкелдік. Бұл тағам негізінен көкөніс қосылып жасалады. Сыйлық қонақтарға ұстамыз. Ұлттық тағамдар мен қолөнер бұйымдарының көрмесін облыс әкімі Ералы Тоғжанов және бір топ зиялы қауым өкілдері тамашалады. Татулықты ту санаған халықтың ыстық ықыласы бірлік күніне сән берді. Бірі ән айтып би билесе, енді бірі тілегін арнады. Ақтау қаласының тұрғындары мен қонақтарын осы мерейлі 1 мамыр достық күнімен құттықтаймын. Барлықтарыңызға мол шаттық, денсаулық тілеймін. Қазақстан өзіне 130 мемлекетті қонақ етіп, қазіргі күннен күнге дейін тату тәтті өмір сүріп келе жатқан бейбіт ел болып саналады. Қазақстанда тұрып жатқаныма қуаныштымын. Праздником, с днем единства народов Казахстана. Всем желаем. Бүгін ерекше мереке, себебі Қазақстан халықтарының бірлігі күні. Біздің ортақ үйіміз Маңғыстау. Онда тұратын әрбір отбасына амандық пен бақыт тілеймін. Кең байтақ Қазақстан көркейе берсін. Кең байтақ жерге 130-ға жуық ұлтты сыйдырып отырған Қазақстан үшін татулықтың маңызы зор. Мұны осы шараға қатысушылардың барлығы жақсы түсінеді. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Каспи ақпарат.